Сәлем, достар! Бүгін пайдалы смузиді бірге дайындаймыз. Ол үшін бар-жоғы 1-1,5 бананды және 2 киви және 1 стакан сүт қана қажет. Барлығын блендерге салып араластырамыз. Бұл смузиді жиі ішуге кеңес беремін, өйткені дәрумендерге бай. Киви дәмі ғана емес, сонымен бірге денсаулығымызға нағыз керек пайдалы жеміс. Әсіресе жүкті келіншектерге жиі тұтыну керек, себебі құрамында фолий қышқылы өте көп. Банан депрессиямен күресуге көмектеседі және әлемдегі аллергия тудырмайтын жалғыз жеміс болып табылады. Іш қату, асқазан жарасы сияқты ауруларды болдырмайды. Смузиіміз дайын, ас болсын! Міндетті түрде жасап көріңіздер.